жастарды өте аянышты күйде, жүрегім ауырап дейді. Бұл балдар осы бастан жақшасыз 20-20-дан кеткен мезгілде бұлар еліне кеткісі келетін болса, ертең бұл елде кім қалады? Бұл ел кім үшін сонда? Біздің немерелеріміз ертең қандай жүйеде өмір сүреді? Сондықтан осындай жағдайдың бәрі мені қатты қиналдырғасы, менің жаным ашығасын, жүрегім ауырғасын. Мен дем қырайлы қарай алмаймын мұндай болып жатқан жағдайларға. Мен осындай жолға түстім. Мына митингілерге де шығамын. Барған жерге де белсенді қозғалғанмын. Пикетке барып көрген жоқпын да, бірақ митингілерге мана қайта-қайта түсіп, лента тастап тұрып жатырмыз. Биліктің несін қысымын, отказын көріп жатырмыз. Енді мына партия құру жолы бізге өте бір сондай қазір шанс, жақсы шанс. Себебі бұл деген заң аясында ешқандай біз заңсыз әрекет жасап жатқан жоқпыз. Бәрі конституция бойынша құқығымызды пайдаланып жатырмыз және саяси партиялар туралы заңның аясында біз кәдімгі ресми түрде осы партияны құрғымыз келіп жұмыс жасап жатырмыз. Енді мен шақырамын әрине қайта-қайта осы партияға қосылуды, адамдарды түсінуді. Бұл жерде ешқандай заңсыздық жоқ. Біз әлі манағы листовканы таратқанда да бізді қудалап жатыр, штраф салып жатыр, оның өзі де заңсыз. Енді заңды оқып түсінген адам уже біледі ғой, бұның бәрі заңсыз екенін. Мысалға манағы басқа партиялар тіркелеміз деп, неге оларды қудалаған көрген жоқпыз біз? Неге тек қана бізді қудалайды? Себебі біз шындықты айтамыз және бұл билікке именно біз қорқынышты болып тұрмыз ғой, менің ойым солай.